قال عليه الصلاة والسلام: إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti, şundan da, en zor günahlarının birisi kişinin öz äti änisin lağnat kılığı. Hem sahabeler sordular, ya Allah'ın elçisi, neşeginde kişi öz äti änisin lağnatlı olsun dediler. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti, yalğanu abar raculi, feyalğanu abah, feyalğanu ummahu, feyalğanu ummahu. Бірәрсі кімніңдір әті әнісіне ләғнат қылса, хам тігісі жауап етіп, оның әті әнісін ләғнатлей. Яки ол бірәр кішінің әнісін ләғнатлей, хам тігісі жауап етіп, оның әнісіне ләғнат қыла. Демәк, сен бірәр кішінің әті әнісін ләғнатлейсің екен, қорғайсың екен. Бұ, сенің өз әті әнің қорғаған, өз әті әнің ләғнатлеген болып санала. Шүнкі ол жауап етіп, нешлей ешек? Шүнкі ол жауап қайтарып сеңа, сенің әтияниеңі ләғнат қылашы. Хам бұ зұр гұнахларының бірісі.